Қазақстан мен Өзбекстан Сардоба су қоймасында техникалық аудитті бірге жасайды. Еліміздің экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиев, Шымкентке көрші елдің су ресурстары министрі Шафхат Хамреевпен кездесуде дәл осылай айтты. Мен экология басшысы дамбаның жарылуы екі мемлекет тұрғындарын әбігерге салып қана қоймай, экономикаға кері әсерін тигізгенін жеткізді. Екі тарап Сырдария өзені, Қарадария мен Шаршық бассейндердегі су мәселесін талқылады. Сондай-ақ министр Өзбекстан президенті екінші жарты жылдықта Қазақстанға келетінін мәлімдеді. Екі ел басшыларының тапсырмасы бойынша Өзбекстанның су ресурстары министрімен Шымкентте жолықтық. Жыл соңына дейін Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиев Қазақстанға келеді. Осы орайда қос мемлекеттің трансшекаралық су объектілерін бірлесіп басқару, пайдалану және қорғау жөніндегі ұлтаралық келісімге қол қоятын болады.